Ағайын кеш жарық, бұл 7-ші студия хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Ақниет қоғамдық бірлестігінің өкілі теолог Әлмұхаммед Тағанбаев. Қош келіпсіз. Құрметті Әлмұхаммед Алиаспарұлы, ең алдымен біз осы Ақниет қоғамдық бірлестігі туралы білгіміз келеді. Жаңа діни ағымдардан жапа шеккендерге психологиялық жақтан көмек көрсетеді екенсіздер. Қашан құрылып еді, сосын жалпы азаматтарға қандай көмек көрсетіп жатсыздар? Саламатсыздар ма? Бірінші, бұл біздің қоғамдық қорымыз екі жылдай болды жұмыс істегені. Президентіміздің бағдарламасымен оңалту колонияда түрмеде отырған радикалды топтағы жігіттерді оңалту мақсатымен құрылған болатын. Енді біз ашылғаннан бері ең бірінші жұмыс істейтін адамдарымыз сол түрмеде отырған ең ауыр контингент адамдармен жұмыс істеу болды. Сол мына осы екі жылдың ішінде айтып кететін жағдай жаңағыдай 90%-ке дейін жаңағыдай сол жігіттерді былайша айтқанда умеренный дейді ғой, умеренный неге түсірді деп айта аламыз да былайша айтқанда 90%-ден. Ол адам баласы болғаннан кейін олардың идеологиялық немен отырғаннан кейін олардың сана сезіміне кіру, оларды бірден былай жөндеп тастау деген ол оңай шаруа емес. Біз олармен сөйлесу үшін жаңағындай білікті маман болу керек, солардың тілінде сөйлеу керек десе, солардың жаңағындай ең бір жаңа қателескен жерін дін бойынша түпті біз жаңағындай айтады ғой, немен точечный жұмыс деп айтамыз, мысалы сондай жұмыстармен олардың сондай кіріп несіне кіріп сосын барып сол жерден барып мына жерде түсіндіріп көрсету, сол арқылы сенімін өзгерту болып келеді де негізгі жұмысымыз. Сондықтан бізде енді екі жылдан бері істеп жатқан ақта сол көбісі арамыздағы білікті мамандарымыз бар, жігіттердің істеп жатқан специалистердің көбісі мына Египетте Алясқарды бітірген жігіттер бар, сонымен қатар жаңағы психолог адамдарымыз бар арамызда штатта. Сол сонымен солай жұмыс істеп жатырмыз. Қазіргі жағдайда біздің еңбектерімізді қарап осы жағдайда мысалы таяуда Бішкекте болған жиналыстарда жаңағы Россия жақтан қызығушылық көрсетіп жатыр, қырғыз мемлекет, тәжік мемлекеттерден бізбен жаңағыдай обмен опытом дейді ғой, сондайға шақырып сондай қызығушылықтар көрсетіп жатыр. Негізі оларда ондай нәрсе әлі жоқ екен, ондай жаңағындай түрмеде оңалту жағдайлары әлі қиын жағдайды екен. Сол бізбен жаңағындай қарым қатынас жасап осыны қалай істесе болды деп сондай жағдайлар. Енді мұндай қызмет, мұндай көмек көрсету бүкіл әлем елдерінде де бар шығар. Тура осы діни ағымдарға жаңағы уланып саналары уланған азаматтарға көмек көрсету. Енді ол әлем мемлекеттерінде бар ондай, оның соның бірі жаңағы Сауд Арабиясында бар екен осылай жаңағыдай, оларда да осындай оңалту орталықтары бар екен. Олар осылай жаңағыдай арасында ғалым кісілерді шақырып солармен кәдімгі телефон беріп бірдей жаңағыдай неде отырып солай жұмыс істейді екен оларда. Сосын Египетте бар ау дейді Мысырда. Енді азаматтардың саналарын әбден шырмап алды ғой, енді олармен жұмыс істеу де оңай емес шығар. Әу баста сіздерді тіпті қабылдамайтын да шығар. Ол әлбетте бірден олар қабылдамайды. Өйткені жаңағындай олардың жаңағындай мемлекетке деген жаңағындай көбісі отырған кісілердің бәрі ең біріншіден ол өз қателігімен отырмын деп мойындамайды. Олар бірден айтады, осылай бізді мемлекет отырғызып тастады, мен жай жаңағындай мәселен деп өзінің қанша деген енді қатты немен отырғандар үлкен жаңағыдай адам өлтіру сондай немендер бар. Енді олар бірден не қылады, олармен жұмыс істеу өте қиын, олар өйткені қан кетіп қалғасын шамалы. А көбісі былай жаңағы топтағылар біз бір жай намаз оқып жүредік деп сондай сылтаумен отырады да көбісі. Просто мен сондай жағдаймен осылай деп. Сондықтан біз олармен жаңағындай басында ақ жұмсақ сөйлесіп былайша айтқанда контактқа кіру дейді ғой, ең бірінші қиын мәселе осы контактқа кіру. Контактқа кіргенсін сосын жаңағы поэтапный деп жұмыстарымыз бар. Бірінші жаңағындай ақырын айтамыз, сосын тағы сондай. Ол деген оңалту нәрсесі кейбіреулер айтады бір сөйлескеннен жаңағы қайтып бала ма деп. Жоқ, ондай деген болмайды. Ол сана сезімге кіру адамды жөнді бір екі сөйлесу де бола қоймайды да. Жұмыс істеудің нәтижесінде соңында бір өкініш білдіріп жататындар да бар шығар. Өкініш білдіріп жататындар шын мәнінде өкініш білдіріп жататындар баршылық, көпшілік. Қазір көбісі артынан түсініп шынында да бұл дінде осылай екен ғой,
мен мына жерін ішінде да басында соны бізге неге айтылмаған деген секілді мәселелер айтылып жатыр, ондайлар бар кездесіп. Бір мысал келтіріп көріңізші, аға, азаматтың, бір азаматтың тағдырына. Қалай сол жолға кіріп кетті, соңында ол қалмай жаңағы осы абақтыға қалай келді деген сияқты тағдырына. Иә, ол ондай мысалы көбірек көп енді именно сол мына түрмеде отырған жігіт болатын болса, сол бір жігіт бар мәселен, атын айтпай ақ қояйын, сол жігіт кезінде соларға еріп жаңағыдай еліктеп шашын ұзын қылып жіберіп, солай жаңағы ата анасымен қатыгез болып, немен қатты болып, жаңағы қоғамға не болып, қазір артқы сөйлескенде айтып отыр, мен ішінде де білмеген екен, дұрыс болмаған екен. Қазір сол енді мүмкіншілік болса, мен сол мына телевидениеге шығып сөйлеп қателігімді айтып беремін деген жағдайға келді. Ол кісілердің туыс туғандарымен қарым қатынасы қалай? Мысалы туыс туғандары ол кісілерден теріс бұрылып кеткендер де бар шығар. Ол жағы да жаңа азаматтарға әсер ететін шығар. Жаңа іздеп келіп сүйдетін жағдайлар бола ма? Арнайы кездесу мысалы бір-бірімен. Мүлдем жаңа баласынан мысалы біреуінің баласы, ол біреуінің бауыры деген сияқты. Мүлдем бас тартқандар да бар шығар. Енді ол мен ондай жағдайын шын айтсам естіген жоқпын. Негізі көбісі адам баласы болсын, ата-ана деген бәрібір баласы қандай болса да. Жаман болса да ол айтады ғой, қарға баласын аппағым деп айтады деп. Сол секілді олар қанша дегенмен баласын көп ата-ананың ойы баламызды тепкендек отырғызып қойды деген нәрсеге келеді де. Ондай атаны ондай атаналар көпшілік негізі солай ойлайды. Өйткені ол ешқандай ата-ана баласын мен бұзылды деп айта қоймайды. Неге десеңіз айтады, менің балам арақ ішкен жоқ, темекі тартқан жоқ, бұзатқан дискотека орын жоқ, жай намазын оқып жүреді, ұстап алды деп айта салады да. Ар жағында түп нәрсе не алмайды, болмаса айтады оның. Біз қанша дегенмен неғысам баланы ешқашан, ата-аналар ешқашан өз баласын бірден сен дұрыс демеді деп кінәламайды. Неге десең, ол айтады оның қасында жүрген мынандай жолдасы сол жаман әсер берді деп. Бәрібір ата-ана көбісі өз баласын тікелей жамандай қоймайды да. Көбісі жолдасынан көреді, басқа біреуден көреді, сондай сондай мен ақ көледі. Енді жалпы хатты былай сол отырған баласынан түбегейлі жаңағыдай бас тартып кеткендер аз ау, ондайды ести қоймадым. Ондай жоқ, ондай ести қоймадым шын айтсам. Жақсы, жалпы енді дінді мына адамзатты жақсылыққа жетелеуші ізгі қоғам қалыптастырушы институт ретінде қарастырамыз ғой. Дегенмен де енді соңғы уақытта діннің сырты дауға, іші жаңағы талас тартысқа ұласып кетті. Тіпті кейбір бұқаралық ақпарат құралдары жаңағы оттың үстіне май тамызып, тіпті неше түрлі жаңағы келеңсіз жағдайлар болып жатады. Жалпы мұсылман елдеріндегі дін дүрбелеңі, экстремистік құбылыстар қалай басталады? Осыған бір сараптама жасап көріңіз. Мұсылман елі болғанда біз бірінші өзімізді Қазақстанға алып қарайтын болсақ, ең бірінші мына біздің өзіміздің елбасымыз айтқандай, біз мұсылманбыз, соның ішінде ханафи мазхабын ұстанатын сүниттеріміз. Бұл өте мықты нәрсе. Сол мысалы сүниттеріміз, біздің өкінішке қарай мына 70 жыл бойы мысалы айтқанда діни сауатсыздықтың арқасында жаңағы осы жағдайдан келді. Енді бұл жерде былайша айтқан уақытта бірден мысалы мемлекет көбісі қазір сондай бір әдіске айналдырып алды ғой, бірден болса мемлекет кінәлі деп шыға келеді да. Негізі қарасақ мемлекетіміз ол дінмен күресіп жатқан жоқ, ол бұл жерде дін емес, бұл жерде радикал деген топ бар, соның ішінде такфиризм деген бар мысалы айтқан уақытта. Именно мемлекет солармен күресіп жатыр. Мен бірінші ойлаймын, бұл өте дұрыс ұстанған бағыт деп. Негізі ең бірінші мәселе дінде емес, бұл дін ішіндегі жаңағындай радикал топтар осымен болу керек күрес та негізі. Ал олар қайдан пайда болды деп айтатын болсақ, енді ол бұл жерде көп нәрседе геополитический жағдай келіп тұр, политика жатыр арасында. Сосын енді біраз мысалы айтқан уақытта сондай бір біздің жаңағы енді келе жатқан дамып келе жатқанымыздың біздің мына діни сауатымызды пайдаланып солар ішінде де біраз жұмыс істеліп кетті деп ойлаймын. Неге олар сондай біздің қарады негізі жастарымыз қазір былай қарасақ негізі қуантарлық жағдай, ол жаңағы арақ ішпейді мысалы тойларда, қазір мысалы темекі тартпайды, жаңағы наркоман деген наркотик деген жағдайлардан қойып мешітімізге келе бастайды. Ол дінге келген уақытта жастардың арасында бір эйфория деп айтады, эйфория деп психологиялық тілде алғанда жаңағыдай сондай бір неге қызулық кетіп қалады да. Сосын оларға қазір ақырын ақырын деген бойын сол кезде олар соларды пайдаланып, соның жаңағы қызулығын пайдаланып жаңағы радикалдық топқа, енді олардың да сырттан қойған мүмкін жоспарлары нелер бар шығар деп ойлаймын. Кейбір уақытта бізде сондай бір өкінішке орай сондай бір жағдайлар болады.
жай намаз оқыған адам мен радикалдың арасын айыра алмай қалады. Айыра алмай қалады. Ал айырмашылығы қандай? Сондықтан келеді де, мәселен, жаңа радикал намаз оқыса болды, бұрынғы радикал деп жаңа шыға келетіндер бар. Ол енді келіп отыр. Кезінде мысалы айтқанда халық жау деген болды ғой, Совет одағы кезінде сондай. Сол секілді қазір мынау қазіргі жағдайда да сондай. Бірден осы болды, бұл жаңа радикал деп шыға келеді де, ақ қарасына қарамайтындар бар да. Бұл неге? Өйткені бұл жерде кейбір жаңағы өкінішке орай жаңағы ақпарат құралдарында болсын, мемлекетте отырған кейбір азаматтар болсын, олардың жаңағыдай мына діни жөнде былайша айтқанда ілімсіздіктен деп ойлаймын негізі. Кейбір азаматтар бар, мәселен кәдімгі азамат, кәдімгі киімі, жүріс тұрысы барлығы дұрыс, намаз оқиды ол. Бірақ енді тағы бір азаматтар бар, сыртынан көргенде бірден білініп тұрады. Қарапайым мысал, бала қысқа, ұзын етек, жаңа еркектері болсын. Мысалы, көп азаматтар сондай кісілерден қорқады. Шын ғой. Шын. Үрке қарайды, соларды көрсе болды. Мешіттің айналасында болсын, соларды көрген заман, соларға жуымауға, қасына бармауға тырысады. Енді сіз өз басымыздан да өтті, кейде автобустарда, кейде жолда кетіп жатқанда сол азаматтар тұрады да жұма намазына шақырады. Енді онысы дұрыс қой. Дегенмен кішкене әңгімелей қалсаң, ары қарай сенмен көп әңгімелесуге сені тартады, көп дүние айтады саған, жаңағы діннің жолдарын айтады неше түрлі. Енді айырмашылық деген сырт келбет жағынан осыдан ақ білініп тұрған сияқты, ол азаматтардың ұстанған діннің жаңағы бағыты қандай екенін. Солай ойлауымызға болады. Енді біз қазір мысалы қанақта бірден бір қарайтын болсақ, негізі бізде қазір енді ең қауіпті қазір мемлекетке болсын, басқа әлемге болсын, ең қауіпті мына радикал топтың ішінде такфиризм деген бар. Такфиризм деген ол мысалы қанақта ол бізде исламда ол бар. Ол бар, сондықтан ислам біздің дінімізде олармен күрескен. Оны мысалы қанақта хавариждер деп айтады. Солардың бір өкілдері біздің Әли радиаллаһу анхумды мысалы қанақта өлтіріп кетті. Сондықтан бізде олармен күресу тәсілдері бар мұсылмандарда. Біз қазіргі жағдайда, біз ең бірінші жағдайда осы ең бірінші мына қауіпті осы хавариждің тарайтын такфиризм радикал топпен бірінші солар тоқтатқан дұрыс па деп ойлаймын. Олардың көбісі, олардың несі пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтқандар, хавариждер олар тек мұсылмандармен ғана жұмыс істейді, мұсылманға қарсы әрекет істейді олар. Намаз оқитындар солардың ішіне іріткі салады да. Бұл сырттан келген бірден бір осы мысалы мешіттегі жамағатты ыдыратудың, жаңағы жастарды мешітке келтірмеудің бір несі осылай деп ойлаймын. Өйткені араларын іріткі салады да, мешіттің ішінде олар келген, ол намаз оқып жүрген адамдардың ішіне қарап, бұл намаз дұрыс оқымай жатыр, бұның несі дұрыс емес, бұл кәфір деп соларға шығарады да, сонымен не қалады. Біз енді бірден бір неміз, біз қазір қойған мақсатымыз негізі солармен жұмыс істеу болып тұрды. Өйткені олар қазір мемлекетімізге ең бірінші мысалы қауіп не туғызып тұрған осы не радикалдық өкілдер. Сондықтан біз біріншіден осыған қойып едік, басқа нелерді де қарастырамыз негізі. Негізі осыған қойды. Ал енді жаңағыдай сыртқы кейіпке қарайтын болсақ, ол мысалы айтқанда кейбір мемлекеттің ол дәстүрлі киімі болуы мүмкін, жай киіп жүретін жаңағыдай нәрсе. Өкінішке сол қазақтар ғой өзіміз. Ол келетін мысалы, мәселе енді бұл жерде кішкентай ғана бір не болады, мысалы сақал мәселесінде болады. Сақал деп қазір соны әдейі мына сырттан исламофобия жасап, мына мұсылмандарды енді ол шетелдерде мысалы сырт мемлекеттерде көп болып отыр. Өйткені неге десеңіз, бүкіл мемлекет айтып отыр, бәрібір қанша не қылсақ та мына исламофобия мен ислам деген қарқын дамып келе жатыр дейді де бәрібір. Соны бір тоқтатын жол ретінде олар жаңағындай ақпараттарда көрсетеді, ылғи жаңа сақалдар жаңағындай сондай нелер жаңағы аллаху акбар деп адам бауыздап жатады, не неғып жатады, енді өкінішке олары бар. Сонда сақалды жаңағы мұсылманның кейпін сол нашар көрсетіп жүрді де мысалы қанақта, қорқынышты қылып үрейлі қылып. Мысалы сақал былай қарайтын болсақ, ол енді біздің ата бабамызда да сақал қойды, одан қатты не емес мысалы қанақта, қорқатын ештеңе жоқ. Бірақ соны мынау нелерде қатты көрсеткесін, біздің жүрегімізде содан үрей қалып қойды да, соған деген жаңағы жиіркеніш қалып қойды, соған деген не қалып қойды. Просто бұл сыртқы кейпі ғана адамзаттың. Негізі біз ол сыртқы негіміз, біз ішке үңіліп соның ішіндегі мына ажырата білуіміз керек деп айтып отырмын. Тағы да осы радикал топпен жай намаз оқитын кісіні жай мұсылман арасын ажырата білуіміз өте қажет қазіргі жағдайда. Қалай ажырата аламыз? Соны айтыңызшы. Енді ол деген мысалы қанатта жаңағы білікті мамандар мысалы нелер өзі бірден ажыратады. Бізде мысалы қанатта кейде бір адамдармен сөйлесеміз, оның әлі қандай
сасқанақта оның сана сезімі қандай жағдайда екенін білмейміз. Бірақ жаңа сөйлескеннен кейін ақырын жаңағыдай әңгіме барысында, сөйлесу барысында сонда шығады, сасқанақта ақырын оның қандай не ойда екен. Ешқандай адам бірден кездескенде, мысалы, менің ойым былай, мен қателестім деп ешкім айтпайды мәселен. Оның бәрі ол мен түзу жолда жүрім, менің ғана жаңағы бағытым дұрыс деп ойлайды, мысалы, бәрі. А бірақ сол әңгіме барысында біз сондай жаңағы сөйлесу, жаңағындай жаңағы діни білім жетікті теологиялық бақылаулар арқылы соны не қылуға тырысамыз. Арамызда елге уағыз айтып жүрген азаматтардың, тіпті танымал азаматтардың дінге болған көзқарастары, ұстанымдары да әртүрлі. Аға, шыны керек. Дұрыс қой. Енді мен ол мәселелерді біз қазір былайша айтқан уақытта, енді әркімнің ол айтып жатқан адамдардың уағыз айтып жүрген көзқарастары турасында былай бір-біріне қарама қайшы келеді тіпті. Жоқ, біз көп мәселеде бізде қазір көбісі просто жай әңгімеге кетіп қалды да, мысалы айтқанда дін мәселесінде олар ойлайды құр әңгіме жоқ. Негізі дін деген ол реальный нәрсе, ол болу керек реальный нәрсе. Дін ең бірінші қарайтын болсақ, дін деген құр әңгіме емес ол деген. Дін өзіміз сенім. Екіншіден дінді зерттей бастасақ, ол мысалы қарасақ Алламен қарым қатынас, мысалы айтқанда ата анамен қарым қатынас, туған туыстармен қарым қатынас, бала шағамен, қоғаммен қарым қатынас. Дін өзі былайша айтқанда құр сенім ғана емес, сөз айтады. Дін тәрбие ол. Сондықтан біз қанша адамдар жақсы айтып жатыр деп қарамаймыз біз. Оның қаншалықты өзінің мәдениеттілігі қалай, оның өзі мысалы жүріс тұрысы қалай, оның өзі қоғаммен жұртпен қалай сөйлесе алады, біз сонысына қараймыз. Дін осының не болады? Дін ең бірінші тәрбиелік маман. А жақсы көп сөйлейтін адамның бәрі ол мысалы жақсы сөйлейтін бәрінің бәрі мысалы педагог емес мысалы. Оның бәрі біз ол дін деген ең бірінші жоғары мәдениеттілікті көрсету керек. Жоғары мәдениеттілікті. Діндегі кісілер, діндегі енді өзім білетін дінді не ған жігіттеріміз көбісі ол жастармен де сіз деп сөйлеседі, үлкенмен де сіз деп сөйлеседі. Сол арқылы ол контактқа әр қандай болсын адам болсын сонымен сөз байланыс болса контакт деді ғой, сол контактқа кіре алады да мысалы. Мен айтамын дін мамандары солай болу керек деп ойлаймын. Дінде жүрген адам өзін мәдениетті сезіну керек. Мәдениет бірінші ол жоғары мәдениеттілік болу керек те. Ең бірінші көркемнес ол пайғамбар саусам өзі үйреткен бізге қандай қиыншылық болды, аш болды, не болды пайғамбар. Соның өзінде ол кісі ашуға берілген жоқ та, көркем мінездігін көрсетті бәріне. Бәріне бірдей қарады. Ол адамдарды бөлген жоқ, кедей, бай деп не болмаса мынау жаңағындай бізде қазір бар ғой мысалы басқа ұлтқа бөлген жоқ. Одан кейін жаңағы мынау діни конфессияда бөлген жоқ. Мынау еврей мынау ондай деген болған жоқ та, бәріне бірдей мұсылманға қалай қарым қатынас жасады сол секілді мұсылман еместерге де солай қарым қатынас жасап сондай құқықтар хақтарын беріп отырды. Бұл өкінішке орай бізде қазір ең мынау былайша айтқан уақытта біз дінді білмегеннен кейін біреу күшті жақсы сөйлесе ойлап қаламыз, мынау бір діннің масқара маманы екен деп. Неге? Өйткені ол кісілер сөйлей бастаған уақытта ең бірінші жаңағы арабша шамалы үйреніп алады да арабшасын айтады, одан соң оны мысалы айтқан уақытта қазақшасын аударып, одан орысшасын аударып әуреп отырып, біз көп жерде айтамыз, мына жерде араб жоқ, сен немене оның арабшасын айтасың бізге? Бізге түп нұсқасын айт. Негізгі мәселе ол өзінің ілімділігін көрсету емес. Негізгі мәселе дінде ол халыққа сол мәдениеттілікті, тәрбиелікті жеткізу. Дін сол нәрсені насихаттау деген. Өкінішке орай ондайлар бар енді. Жақсы. Аға, қазіргі таңда қоғамда джихад деген бір сұмдық, жаңағы қорқынышты сөзге айналды. Енді осы террористік ұйымдардың жариялаған джихадының жалпы әлем мұсылмандары ұстанатын дінге жаңағы қаншалықты қатысы бар? Енді бұл жерде былайша айтқан күлкілі жағдай енді олардың айтып отқаны. Олардың жаңағы халифат деп айтатын өзі былай қарасын болсақ, бұрын бізде бір зарница деген ойын болды ғой. Жаңағыдай біресе былай біресе былай болатын. Сол секілді олар сол халифат деген нәрсені бір оншық айналдырып жүрді шынын айтқан уақытта. Олардың несі ешқандай шариғатқа сай келмейді мысалы айтқан уақытта. Оны бүкіл ғұламалар, ғалымдардың өздері айтып отыр. Мәселен былай алып қалайтын болсақ, джихад деген сөздің өзі ол күресу деген сөз. Оның ең бірінші бастапқы несі жетістігі ол адам өз өзімен жаңағыдай өзінің нәпсісі деп айтамын мысалы айтқан уақытта жаңағыдай көп жеу, көп неғылу мысалы айтқанда жаңағы қыдырғысы келетін басқа біреулер сонымен күресу мысалы айтқанда дүниелі жағдайда ше өзі тоқтата алу керек мысалы айтқанда сабыр сақтау сонымен күресу. Ал енді шариғат мәселесі ол басқа болып келеді. Соғысу деп айтады мысалы айтқанда. Соғыс болған уақытта біз ақыл соны жамағат бойынша соғысты тек ол муфтиде емес мысалы ол исламның ғұламалары демес соғысты тек қана
айтатын соғысқа шақыратын, соғысты не алатын тек патшамыз ғана, патша ғана бітті. Олында ислам мемлекетінің ғалымдарының бәрін бір ауыздан келген нәрсесі, қай жердің мемлекетінің басшысы, мысалы патшасы қалай шешеді, сол арқылы ғана соғыс болды. Осындай жағдай. Соғысты ашатында, соғысты неғылатында тек патша ғана болды. Соған ғана бағынады. Ол мына дін мәселесіндегі ең бірінші шариғатта ақырсының қағидасы осындай. Оны біреу өз бетімен ән жерде тұрып, мен соғыс жариялаймын, мен же соғыс жариялаймын деген болмайды. Ондай жоқ дінімізде. Бұл атам заманынан жалғы арғы тарихтан бері ақиқат нәрсе екен ғой, жаңа сіз айтып отырған. Шын мәнінде солай джихадтың түсінігі қалай түсіну керектігіміз. Бірақ жаңа террористік ұйымдар осыны ұтымды пайдаланып кетті ғой. Солай ғой. Ол тағы да осы халықтың діни сауатсыздығын пайдаланып кетті де соларды алып кетті. Енді бұлай алып қарайтын болса, жаңағы айтып отқан ненің өзін сатқанақта ол ислам мемлекеті өте деп айту өте қате ғой, мен деуге болмайды. Өйткені ислам деген ол дін, ол Алланың діні, соны апарып жаңағыдай бір содырлардың қорына мемлекет деп беруге болмайды. Оны біз негізі көбісінде мына ғылыми нелерде Дағыш деп айтамыз, сөйтіп қана келтіреміз, оны ислам мемлекеті айтуға даже ауызда бармайды да. Ал неге десеңіз, өйткені олар да қарасаң, мысалы біздің шариғат бойынша, мысалы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан, соғыс кезінде мысалы айтқанда шіркеулерге бармаңдар, шіркеу тозбаңдар, ондағы істеп жатқан адамдарға тиіспеңдер деген бар. Сонымен қатарына бала шағаға тиіспеңдер деген бар, қарттарға тиіспеңдер деген бар, әйелдерге тиіспе деген бар, қатты сөз бар пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисінде. Ал мыналарды қарап отырсаң, бұлар ең біріншіден не істеді? Шіркеудің қызметкерлерін бауыздап тастады. Шіркеудің бұл енді қалай шариғат деп айтасыз, мысалы айтқан уақытта келмейтін нәрсе. Екіншіден жаңағы қарияларды атып жатыр, балаларды өлтіріп жатыр, әйелдерді кәдімгідей жаңағыдай қырқындырып өлтіріп сондай нәрселерге барып жатыр да. Ол ешқандай, мысалы айтқанда, шариғатқа сосын айтамыз. Енді бұл жерде бір өте бір не бар, бұлардың түпкі негізінде қарайтын болсақ, бұл жерде бізде бір өте бір жаман, мысалы өкінішке орай мұсылмандардың арасында бар, мысалы шиит деген ағым бар. Шииттің ағымында осындай нелерге қаттап келеді жаңағы. Осындай қатыгездікке көп жол береді олар. Өздері кішкентай кезінде жаңа балалардың басына жаңағы рәсімдері бойынша қан ағызады, өздерін жаңа қылышпен ұрғылайды, сондай қатыгездікке алып келе жатады сондай нәрседен. Сондықтан бұл көп көрініс сол шейіттердің несіне келеді негізі. Олар да шейіттерді мысалы айтқанда жастайынан балаларды соғысқа тәрбиелеу сондай жағдайлар көп болады. Сол шейіттердің арасынан шыққан кезінде жаңағыдай мынау наркотик дейді ғой, жаңағы анашаны ашиш деген сөз солардың өзінен шығады. Ашиш деген не дейді, сондай топ болған, солар жаңағыдай жасап анашаны беріп миларын айналдырып сол арқылы жаңағы соғысқа апарып жастарды сондаймен не қылып сондай болған. Ол тарихта бар нәрсе. Ал қазіргі таңда жастар неге соншама құмар джихад соғысын аттануға? Сосын ғаламтордың да ықпалы сұмдық қой деймін, аға осыған тікелей қатысы бар ғой деймін. Сосын кейбірде айтылады қаржы мәселесі жағынан, аға қаржылай қолдау беріледі, тіпті ақша беріледі деген әңгімелерді айтылады. Енді ақша беріледі деген әңгімеге мен өз басым сатқан, біз жаңа бір Жезған аймағында қарастырып көрдік. Енді сол жаққа кетіп қалғанның көбісі мысалы қонақта солармен жұмыс істейміз, ата анасымен де кетіп қалған адамдардың жаңағы несін. Енді көбісі олар ешқандай бәленбай ақша алып кетті деген жоқ ішінде. Олардың көбісі қайта жаңағы банкілерден ақша алып өздері мініп жүрген көліктерін сатып жаңағы кейбіреулер жаңағы өзінің семьяларына дейін қарызға отырып, ата аналарын қарызға отырып кеткендер көп, ішінде арасында өте көп. Ал енді қаржы мәселесі ол енді бәрібір, өйткені сондай бір не жүргеннен кейін жаңағындай саяси бір нелер жүргесін, олардың мүмкін жаңағындай соны айтатын адамдар, соны жаңағындай жіберетін адамдарға қаржы бөлінуі мүмкін. Өйткені олар бәрібір тегіннен тегі жұмыс істемейді ғой. Енді мына жерде енді көрініп тұр, соларды ол адам баласы бәрібір қанша дегенмен интернет не болғанмен бұл жерде адами фактор бар. Адами фактор. Енді мына кеше бір Болгариядан бір кісі келіп зерттеу жүргізіп кеткен осы жақта, сонда сол кісі айтты, ол интернет бәрі болғанмен бірақ любой жерде неде бұл жерде өзіңіз ойлаңыз, ол деген адам баласы өз өзін өлімге тігеді, өлем деп барады, бұл өмірдің бәрін тастап кету оңай емес негізі. Сол кезде тек қана бұл интернетпен ғана кетіп қалды деу былайша айтқанда қате пікір болар еді де. Бұл жерде өкінішке орай адамның ықпалы бар деп ойлаймыз. Жақсы. Ал енді өздерінің халифат санайтын ұйымдарды біз мемлекеттік құрылым жаңағы сипаты бар деп айта аламыз ба? Жоқ, мен жаңа сізге осыны айтып кеттім ғой. Оны ешқашан да оларды мысалы айтқанда
мемлекеттік құрылым сипат деп айта алмаймыз. Ол жаңа бір ойыншық секілді халифатты жаңа ойыншыққа айналдырып кетті де. Әркім кім болса сол мен халифатпын деп жаңа мен халифатпын деп әр жерде өздерін айтып отырды. Ол халифат деген ойыншық шаруа емес ол. Мемлекет оны оларға мемлекетті құрт деп жаңа мемлекеттік оларда мемлекеттік бір жүйе бар деп айтуға келмейді оларды. Ал енді діндегі халифаттың жалпы белгілері қандай еді негізі? Исламдағы енді халифат дегеннің өз бұлай алып қаратын болсақ ол былайша айтқан уақытта мемлекеттік строй ол система. Біз қазір мысалы айтқан мысалы біз қазір мысалы осы қазақстанда тұрып жатсақ бізде ол халифаттық неге келеді мысалы айтқан уақытта строй біздің өзіміздің жаңағы сайлаған патшамыз бар мысалы айтқан уақытта сонымен қатар біздің мына жаңағыдай министерстволарымыз бар оқу білім сонымен қатар жаңағы мынау солардың ішінде жаңа жеткілікті бүкіл былайша айтқанда мемлекеттік строй ғой бұл халифат деген соның жаңағы несі бар жаңағыдай больницасы бар жаңағыдай мектептері бар образование дейді сфера образования сфера осының бәрі келеді ол халифат деген өзі строй мемлекеттік строй деген халифат дегенді кейбіреулер ойлайды ғой бір какой то бір анархия ма не жоқ ол тәртіп былайша айтқанда тәртіп ислам әрқашанда тәртіпке шақырады мысалы тәрбиелік тәртіпке неге өйткені өзіңіз қарасаңыз алла жаратқан уақытта мынау аспанды жаратты жерді жаратты мысалы соның бәрі бір тәртіппен жүрді бәрі даже мысалы енді былай айтып қатсақ мұсылмандар мешітке келіп намаз оқыған уақытта соның өзінде бәрі бір сапқа тұрып тәртіппен оқиды мысалы онда әркім қалай болса солай оқымайды фарз намазында бәрі бір тәртіппен оқиды соның ең бірінші неде ислам деген сол тәрбие мен тәртіп ол оның мемлекеттік стройда тәрбие мен тәртіп болады да жақсы ал сәләфилік сенімді ұстанушылар мен такфир жаңа жамағатының арасындағы жаңа айырмашылық қандай енді мен бұны тағы бір айтып кеттім біз бұл такфир дегеніміз жаңағы өзі бұрыннан келе жатқан нелер бұлардың ішінде де ең бірінші нәрселер бұлар мұсылманды кәфірге шығару бұлардың бірінші ең бірінші принципі осы намаз оқитын мұсылманды кәфірге шығару сол арқылы сосын барады да мұсылманды бір біріне айдап салу ақыр аяғы бір біріне өлтіруге әкеліп тіреледі де сондықтан бір пайғамбар саллаллаху алейхи өзі айтып кеткен бар осындай жағдайда хауариждер деген болады солардың ішінде сондай топ туады солар даже әли радиаллаху анху айтты сені келіп опасыздықпен артынан өлтіреді деді соны ақыры солар әлиді радиаллаху анху өзіміздің соны артынан өлтіріп кетті де мысалы ол сондай бір қатыгездікке кетіп қалатын бар ондайлар сондықтан біз оларды жаңағы олардың жаңағы несіне иман куфр мәселесінде мысалы қонақта қателіктері көп сонымен қатар жаңағындай енді мына теологический терминология шариғаттың солармен келіп сөйлесеміз узур біл жахил деп айтады тагут дейді сондай мәселелер көп осы қамтып соларды түпкілікті зерттеп барып сонымен сөйлесуге келетін ол ең бірінші олардың айырмашылығы осында тұр олар бүкіл нені мұсылман қауымын кәфірге шығарып кетеді да тек өздерінен басқа жер бетінде мұсылман жоқ олардың ең бірінші күресі ең бірінші қарсы шығып ең бірінші олардың мақсаты тек мұсылманмен ғана болды жақсы аға хабарымыз аяқталуға жақын енді соңында ел жұртқа айтар тілегіңіз болса мархабат алла тағаладан ең бірінші тілейміз осы еліміздің тыныштығы ол исламда дінімізде ел тыныштығын ең бірінші тыныштықты қой сәлем деген сөздің өзі бір бейбітшілік деген сөзден келеді де мысалы айтқанда араб тілінен аударғанда сонымен қатар мұсылман өзі амандасқанда ассалаумағалейкум сізге тыныштық берсін деп айтамыз да сол секілді ең бірінші біз айтамыз ол ең бірінші мақсат ол намаз оқығанда неғанда алладан сұрайтынымыз еліміздің тыныштығы сосын енді иншалла біздің бұл жұмыста өте көп мына патшамыздың президентіміздің істеп жатқан еңбегі өте зор сол кісінің мысалы денсаулығы сол кісінің жаңағы абыройы мемлекеттер арасында артсын жаңағыдай ол политический жағдайда политический лидерлердің ішінде мысалы ол абырой көтеру өте қиын мынандай қанша мемлекеттің арасында сондықтан біздің еліміздің тыныштығы сол президентіміздің денсаулығы иншалла болып осылай жетістіктер енді мемлекет болған соң қиыншылықтар болады сол қиыншылықта бәріміз жұмыла кірісіп осымен күрессек мен ойлаймын әлхамда біраз жетістіктерге жетеміз деп жақсы рахмет сізге әңгімеңізге рахмет абыройыңыз арта берсін ардақты ағайын бүгін бізде қонақта болған ақниет қоғамдық бірлестігінің өкілі теолог әлмұхамбет тағанбаев аман сау болыңыздар